жетсу жеринде кезекти рет волейболдан улуттук лигадагы айылдар командалары арасында аламан өттү. 26-нчы биринчиликтин 4-нчү туру оюндарында элибиздин мыкты деген 8 ужуму өз ара шейбелик байкашкан. Арасында жерлестерибиз жетсу командасы да бар. Жалпы мындай жогору даражалуу жарыштар үчүн Талдыкорганын таңдалуу тегин эмес. Мамандардын айтуунча, мындагы жаштар спорт кешенинде халкаралык даражадагы додолор өткөрүлүүгө болот. Кешен волейбол сайыстарына кажетти талаптын барлыгына жооп берет. Казакстан чемпионатынын улуттук лигадагы айылдар арасындагы жарыш өтө жогору деңгээлде уюмдаштырылып өтүп жатыр. Жетсу жеринде Талдыкорган калаасында. Өткөн эле бул кала жыл сайын жарыш кабылдап турат, сондуктан уюмдаштыруу жагынан мин жок. Осыган дейин өткөн үч айналым коркунучусу боюнча жерлестерибиз 3-чү сатыга жайгашкан. Катарынан 2 жыл бою топ жарып келген Өскеменнин Алтайы бийыл да бабында экенин далилдеп берет. Шыгыз кыздары азыр ок бою озук тур. Ал 2-нчү орунда Павлодардын Эртис Казхромы. Жетсулук команда менен осы Павлодарлык ужум өз ара күмүш жүлдө үчүн таласат дейт мамандар. Алтайды кууп жетүү кыйынга согатын сыңайлы жерлештерибизге. Казыркы бүгүнкү күндүн натыйжасы боюнча Алтай командасы 1-нчү орунда тур, Эртиш Казхром Павлодар облусу 2-нчү орунда, Жетсу командасы 3-нчү орунда тур. Асы негиз карындаштары осы Алтай командасы менен Эртиш Казхром командалары. Бүгүнкү күнгө дейин Эртиш Казхром менен Алтай командаларынын арасындагы оюн кешеп өттү. Алтай 3-0 эсебимен жеңиске жетти. Бүгүнкү негизги оюн Алтай менен Жетсуунун арасында өтөт. Экинчи орунда турган Эртиш командасынан азыр Жетсу командасы бир упай кем. Сол үчүн осы эки кездешүүдө да биз жеңиске жетүүгө тийишпиз. Сондо Жетсу командасы осы турдун корутусу менен 2-нчү орунга көтөрүлөтүн болот. Кийин соңгу 5-нчү тур болот Павлодар каласында. Сол Павлодар каласында жүлдөлүү орундар сарапка салынып, кай команда көп жеңиске жетет, көп упай жыйнайт, сол команда жеңимпаз болуп табылат. Мындайга мүмкүндүгү бар теориялык түрдө, бирок бул жерде да жанагы карсыластардын оюнунун натыйжесине карап көрөйк. Эгер алар отулап биз отуруп жатсак, анда бизге 1-нчү орун алууга мүмкүнчүлүк бар. Негизи Алтай командасы жеңилсизге жетип, биз жеңип жатсак. Эми баарлыгы осы Талдыкоргандагы турда белги болу керек. Чтобы выиграть золото. Алтын алуу үчүн биздин кыздар баарлык оюндарды жеңип, осы турда топ жаруу керек. Павлодарда өтөтүн 5-нчү айналымдарда да сүрүнбөө тийиз. Ал Алтай командасы керсинче баарлык кездешүүлөрүндө жеңилис табуу керек бизге. Тик осындай жагдайда гана упайларыбыз теңесип, биз үчүн жакшы мүмкүндүк болотун эле. Ал биринчиликтин күмүш жүлдөсү менен алсак, 2-нчү орундагы карсылас менен арадагы упай айырмашылыгы азыр 4 ак упайды курап отур. Барлыгы осы жерде шешилетин сыяктуу. Биз осындагы 2 оюнду отсак, 2-нчү сатыга Эртис кыздарынан асып түшүп, күмүш жүлдөгө кол созабыз. Соңгу тур алдындагы айналым болгонсун, барлык ужумдун дайындыгы мыкты, барлыгы утабыз деп кулшунуп тур. Ал Наурыз айында Павлодар каласындагы соңгу ары шешүүчү турда быйылгы биринчиликтин жеңимпазы менен жүлдөгөрлөрү аныкталатын болот. Жетсу волейбол кыздар командасы быйылгы маусумга жаңырган курам менен катышып жатыр. Биринчилик башталмас бурун ужумдан бир катар спортчу кетип, бирнеше мыкты оюнчу менен толукту. Араларында Сербия Ресейсинде алдыңкы катарлы чемпионаттарда сылган тажрыйбелүү волейболчулар бар. Эстериңизде болсо, маусум алдында жаңырган команданын курамын жанкүйөрлөргө тааныштыруу максатында арнайы тусалгөөсөр кездешүү уюмдаштырылды. Кыскасын айтканда, жетсулук кыздардын жогору натыйжа көрсөтүү үчүн барлык жагдай жасалып отур. Вот, Акилова у нас, Жданова, это наши казахстанцы. Акилова, Жданова дейтін ойыншыларымыз бар. Екеуі де отандастарымыз. Келімсек спортшыларға келетін болса, Краснодардан келген Малафеева қазір бабында нәтижелі өнер көрсетіп жүр. Жалпы биылғы құрам толықтай жаңарды десе де болады. Команданың 50% жаңа ойыншылар. Бір волейболшыны арнайы Сербиядан алдырдық. Ресейден келген 2 мықты спортшымыз бар. Ереже бойынша командада 3 келімсек ойыншы өнер көрсетуіне рұқсат етіледі. Мұндағы барлық командада легионер ойыншылар бар. Біздің бүгінгі құрамы өте жақсы, шеберлерден жасақталған. Қазір 2 ойыншы Попова мен Крапетян Қазақстан азаматтығын алды. Енді олар ұлттық құрама қатарында өнер көрсете алады. Жалпы Жетсу командасының 5 қызы волейболдан Қазақстан құрамасының ойыншылары саналады. Сонымен жерлестеримиз алгачкы бәсекеде Шығыс Казакстандын 2-нчү командасы Алтай 2 кыздарымен күч байкашты. Жергиликтүү жанкүйөрлөр алдында баарын салган Жетсу кыздар жүрөктөрдө басым түшкөн. Текелик талант Катерина Татко баштаган биздин команда жарыштын 2-нчү күнүндө жогору натыйжа көрсөттү. Бул жолу алар Петропавловдун атын коргойтун Кубанч командасына 5-2 берген жок. Жерлестерибиз үч сеттерде катташтарынын алдына урап кандыларына маңыздуу үч упай болуп керди. Мен ойлоп отурмун, осы тур оюндарында көп нерсе шешилет.
екінші орынды кім орын аласады, үшінші орынды кім алады дегенде. Ертең мысалы сіздер жергілікті команда Алтаймен кездеседі. Сол ойыннан кейін көп нәрсе шешіледі деп ойлаймын. Арғы күні одан кейін жергілікті команда Иртыш Қазқұрыммен ойнайды. Вот сол ойындарда көп нәрсе шешілу керек. Жарыстың негізгі кездесуі әрине Жетісу мен Алтай арасында болды. Жанкүйерлердің делебесін қоздырған бәсеке шын мәнінде де өте тартысты болған. Жетісулық қыздар барын салғанымен алғашқы екі сетте қарсыласына жол берген. 21-де 25 және 23-те 25 есебімен Алтай алға шықты. Тек 3-ші сетте жанкүйерлер қолдауына қанаттанған жерлестеріміздің екінші тынысы ашылғандай ақ болған. 3-ші сетте Жетісу 25-те 21 есебімен жеңіске жетіп, жастарға жиналғандардың төбесін көкке жеткізді. Алайда шешуші 4-ші сетте қайта еш шиған Алтай қыздары жергілікті жанкүйерлердің көңілін су сепкендей басты. Таиланд, Ресей сынды елдің тәжірибелі спортшыларына сенім артқан Алтай бұл кезеңде 28-де 26 есебімен басым түсіп, жалпы кездесуде 3-1 есебімен ұпай санын еселей түсті. Сайыстың 4-ші күнінде жанкүйерлер көңілінен шықты. Талдықорғанда өткен жарыста көпшілік күтпеген біраз нәтижелер де тіркелді. Өскеменнің Алтайы Алматы командасына 3-2 есебімен есе жіберді. Азулы команданың бұлайша сүрінуінің себебін мамандар мұның алдында Жетісумен өткен ауыр ойынның салдарымен байланыстырады. Өте ауыр ойын болды Алтай үшін Жетісумен. Өте ауыр ойын болды. Сондықтан қыздар бірақ шаршады. Әмбе біздің үздік ойыншымыз Сана Нарқұлова кеше біраз кішкене жарақат алған. Сондықтан кішкене әлі дұрыс толық жазыла алмады ма енді. Ойынымыз кішкене дұрыс болмады. Астаналық қыздар қыздардың қуанышынан басын түссе, Алтайдың екінші командасы қарағандылықтарды қапы қалдырған. Ал жетісулық команда чемпионаттағы негізгі қарсыластарының бірі павлодардың ертіс қазқұрылымымен күш байқасты. Бұл бәсекеде аса тартысты өтті. Бірінші партияны біздің қыздар жеңгенімен бұдан кейін қатарынан екі сеттегі павлодарлық команданың асығы алшысынан түсті. Төртінші кезеңде жігер танытқан жерлестеріміз 25-те 10 есебімен айқын басымдықпен жеңіске жетіп, жанкүйерлерді бір желпілткен. Алайда негізгі 5-ші партияда ертіс қазқұрылым қыздары тағы да басымдық танытып, жалпы кездесуде ұпай еншілеп кетті. Спасибо большое за поддержку нашему Акиму Амандыгбасову. Облыс әкімі Амандық Баталовқа рахмет. Жанкүйерлерге де алғысымыз зор. Біз алаңға шыққанда спорт сарайы көрермендерге толып кетеді. Барлығы бізді қолдап, бізбен бірге қуанып отырды. Қорытынды кезеңде де олар үмітін ақтауға тырысамыз. Жерлестеріміз 4-ші кезеңдегі соңғы кездесуін Астанамен өткізді. Бұл бәсекеде жетісулық командаға жеңіс ауадай қажет болған. Себебі осы кездесудегі үш ұпай оларға чемпионаттағы басты қарсыласы ертіс қазқұрыммен кездесуге мүмкіндік беретін еді. Сөйтіп бірінші партия 25-те 16 есебімен жетісу пайдасына шешілді. Жерлестеріміз соңғы екі партияда да қарсыласына дес бермей 25-те 19 есебімен басым түскен. Осы ойынның арқасында жетісу жалпы командалық есепте 62 ұпай еншілеп павлодарлықтарды қуып жетті. Ал ұпай саны тең болғандықтан жетісу мен ертіс қазқұрымның өзара кездесулерінің нәтижелері есепке алынды. Касается этого тура, то нам хотелось бы максимально біз өз жанкүйерлеріміз алдында барымызды салып, үздік ойын көрсетіп, барлық қарсыласымызды жеңуге тырыстық. Өкінішке қарай топ бастап келе жатқан Алтай командасын жеңе алмадық. Әйтсе де сол Алтай мен ертіс қазқұрымды ұтқан Алматы клубынан біз басым түстік. Қазіргі күні командалар осал емес. Біз бүгінгі ойыннан кейін екінші орынға шықтық. Екеуінің жекпе-жек кездесуінде себебі, бірақ оның алдында басқа нелер де болып қалуы мүмкін, проблемалар. Ол қалай? Мысалы, Алматы командасы қазір өте жақсы ойнап жатыр. Иртішпен жекпе-жек кездесу бар, Алтай командасымен кездесу бар дегендей сондай. Қазір енді айту қиын кім нешінші орында аяқтаған. Бірақ екі команда өте екінші орынға таласып жатқан мәселе болады. Осындай жоғары дәрежелі жарыстарда жастар үлкен тәжірибе жинайды дейді мамандар. Мұндағы тартысты ойындар, жеке орындаушылардың шеберлігі барлығы да балалардың болашағы үшін маңызды. Жас волейболшылар аға әпкелеріне қарап бой түзеп, шеберлігін шыңдайды. Проведение таких соревнований. Мұндай жарыстар өткізу әсіресе шеберлер арасындағы волейболдан ел біріншілігі бұл біздің өскелең ұрпақ үшін, біздің қаламыз үшін өте пайдалы. Мұндай жетісудай тамаша командамыз бар. Біздің балалар ойындарға қарап қызығады, талпынады. Ең бастысы үйренеді. Волейболдай әдемі ойынға деген махаббат оянады. Интернат базасында волейболдан команда құрылған. Олар күніне екі рет жаттығу өткізеді. Ондағы балалардың барлығы аудандардан келген. Барлығы риза. Волейбол мерекесін көріп, қуанып жүр. Бір аптаға созылады. Жаттығулардан кейін осында келеміз. Тартысты кездесулерді тамашалап, тәжірибе жинаймыз. Бұл ойындардан аларымыз көп. Көптеген әсерлерге бөленіп жатырмыз. Шеберлігімізді қай бағытта шыңдау керек, жалпы нені үйренгеніміз жөн. Әсіресе биыл спорт мектеп-интернатына түскен ұзын бойлы қыздарымызға пайдалы болып жатыр. Әрине, мұндай спорт мерекелері көбірек болып тұрса дейміз. Осындай жоғары дәрежедегі сайыстар жиі ұйымдастырыла берсе керемет болар еді.
осындай тамаша спорт кешенінде. Содан кейін, әрине, біздің жетісуымызға тек жеңіс тілейміз. Біз қыздарымыздың өнеріне тәнтіміз. Олардың ойынын жібермей жанкүйер боламыз. Әрбір жеңісіне қуанамыз. Біргезең алды, сонтан әлі ештеңе шешілді деп айта алмаймын. Нақты кесіп айтуға болмайды әлі. Кез келген орынға, бірінші орынға да, екінші орынға да, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы орын, бәр жерде тартысты ойындар өтіп жатыр. Үш команданың деңгейі өте жоғары, жақсы деңгейде, тең деңгейде деп ойлаймын. Ол Алтайдың бір командасы, Жетісу, Ертіс командасы. Міне бүгін жаңа Алматы командасы да сол үштікке төртінші болып қосылды деп айтамын, өйткені Алматы командасы да жақсы ойнап жатыр осы кезеңде. Клубный командалардың арасында Азия біріншілігі өтеді июль айында, шілдеде Өскемен қаласында. Оған 12 команда қатысатын болу керек. Одан кейін біздің команда жолдама алған әлем чемпионатына қатысады. Ол әлем чемпионаты Жапонияда өтеді. Біздің Қазақстан құрама команда соған қатысады. Сонымен төртінші турдан кейін жалпы турнирлік кестеде 78 ұпаймен Алтай жекедара көш бастады. Жетісу мен Ертіс Қазхром 62 ұпай еншілесе, Алматы 50, Астана 36, Қуаныш 23, Алтай 2, 22 және Қарағандылық ұжым 3 ұпайды қанағат тұтты. Айта кетейік, Жетісу сапында төртінші турдың үздік ойыншысы болып, байланыстырушы Наталья Акилова танылды. Енді шешуші бесінші тур Павлодарда наурыздың 18 мен 25 аралығында өтеді. Жерлестерімізден тек қана жоғары нәтиже күтеміз.